Қайырлытан қазақ елі жақсылықтың жарысына айналған жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Иә, қайырлытан құрметті көрермен, бүгін 14 шілде, бейсенбі. Бейсенбі берекелі күн болсын, ойға алған игі істеріңіз орындалсын. Ал алғашқы кезек таңғы жаттығуда. Қайырлытан достар, біз таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Олай болса, бізбен бірге қайталаңыздар. Сіздермен бірге мен Хаев Қоныш және Баратова Амина. Бірінші жаттығуымызды бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Екінші жаттығуымызды белімізге арнаймыз. Бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Соңғы жаттығуымызды бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Екінші аяққа ауысамыз. Алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Осы жаттығуымызды күніне 10 реттен 3 рет қайталаймыз. Осымен біздің жаттығуымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Ерте оянып таңғы астың қамына кіріскен көрерменге іске сәт дейміз. Ендеше бізде таңғы асқа кірісейік, оған бізге аспаз Манас көмектесетін болады. Ой, бәрекелді, қайырлы таң Манас. Қайырлы таң Манас. Қайырлы таң. Бүгін қандай тағаммен қуантасың, не істейміз? Бүгін сол жармасы қосылған сусын болады. Тағы сусын ба? Е. Оның алдында да сусын дайындап едік қой, жүріп қой. Ұшқа сусын, қорқпа. Не деген сусын болды? Бітпейтін сусын болды ғой, Манастың қолына шығады. Кеше бір дені дұрыс тағам ішкен сияқты едік. Бүгін сусын. Көрейік ал, не керек сусын? Егер енді сіздердің уақыттарыңыз жаңағы шектеулі, асығып жатсаңыздар, ботқа қайнатуға жаңа уақыт болмай жатса, осындай сусын әрі тойымды тағаммен алмастыруға болады деген жаңағы тұжырым бар деп қойсайшы. Тұжырым бар деп көрермендерге айтқым келеді. Яғни оған ең алдымен сүт, сұлы жармасы, бір дана банан және бал қосамыз. Бал, қант бар, иә? Иә, егер балды мөлшерден көп болып жатса, кішкене қантпен алмастыруға болады. Негізі құрамы өте аз, бірақ дәмді болатын сияқты. Өте аз, қарапайым. Бір тақтай ғана қойыпты, бір пішақпен соған қарағанда. Сіз білесіз не істеу керек екен банан? Банан тазалаймыз ғой, қабығынан? Иә, қабығынан тазалап, бірнеше данаға бөлсеңіз болады. Бірнеше данаға бөлеміз. Өйткені оны қазір жаңағы блендерімізден бәрібір өткізіп жібереміз. Мінекей. Суының жармасын салдық бірінші. Суының жармасын салдық. Одан кейін. Балды да көз мөлшермен. Шамамен бір жарым ас қасық бал. Бір литр жаңағы сүтімізге мөлшерлеп аламыз. Сүттің барлығын құямыз. Сүттің барлығын құя береміз. Ал енді бананды қосатын сияқтымыз, иә? Иә. Дұрыс айтасыз. Өте оңай тағам, бүгінгі дайындалатын тағам. Яғни пісірілмейтін, ешқандай отқа жағып, майға қуырмаймыз. Қуырмайсың, барлығы турайсың да саласың болды. Бірақ құрамында барлығы бар. Блендердің болғанында жақсы болды. Тек қана мұқият араластыру керек. Кеттік ал. Ал өлі, түсік өтпеңізші. Ишіне ма? Ишіне түсік өтпеңізші. Мұна бір тура таң пешінде кәріз қандай, Манас не болды, дайын болды ма деп? Қағасыр? Қанша уақыт тұру керек? Бізде сұлы жармасы кішкене қаттырақ болғандықтан. Көбірек ұстауымыз керек? Көбірек ұстап. Қайнатылмаған болғандықтан, е? Майдалап тұраған жөн. Шерген ай.
мінекей. Бір көз қарасқа, қарапайым. Көрермендердің қалай екенін білмей, мен енді асығып отырмын, қатты асығып отырмын дәмін көруге. Сондықтан да манас рұқсат болса, тезірек берші, тезірек. Бал қосылған, пісірілмейтін болған. Және банан қосылған. Есі деген керемет енді. Керемет. Өзіңізге кетейікші. Манас, рахмет саған. Ас болсын. Ас болсын, ағайын. Ұлттық бренд дегенде бірден домбыра, яғни музыкалық аспаптар немесе ұлттық спорт ойындары есімізге түседі. Бірақ қазақ брендінен келгенде мұнымен тоқталуға болмайды. Неге десеңіздер, ұлттық нақышта заманауи үлгіде жасалған әшекей бұйымдар және киім-кешектермен толықтыра кетуге болады. Отандық дизайнерлердің туындысы әлемге танып қана қоймай, қызықтырып та үлгеріпті. Көбінесе Ресейге алып жатады, не болмаса, мені осы жақында Испанияға жібердім, одан кейін бір Канадаға кеткен болатын. Ол сол жерден ұсыныс келіп жатқан кезде өте қуанам. Әлбетте шет елдерден сұраныс болып жатса, мұны қалай бренд демейсің. Көзің жауын алып тұрған мына белбеу, әдемі ою өрнектер бағалы қымбат тастардан жасалған, жұмысы да оңайға соқпайды. Бұны көбінесе қыз-келіншектер қыз ұзатуға, не болмаса кешкілік мерекеге киюге болады. Бұл жерде ұлттық өзіміздің оюларымыз бар, мінеке заманауи түрде келтірілген. Бұл жұмыс өте күрделі болып саналады, өйткені бұған бір жетіде уақыт кетеді. Әр тасымыз осылай бөлек жеке-жеке тігіледі. Ал мына ою өрнекпен өрнектелген әдемі кеудешелер көз тартарлық. Ерте заманнан келе жатқан салт дәстүрімізді еске түсіреді десек төп түсеміз. Тіпті ертегідей қажекей деп атайды. Бүгінгі күнде қажекелерді тек апаларымыз ғана кимейді. Қазір қажекелерге жас қыздардан да тапсырыс көп беріледі. Өйткені қыздар қазақ оюын, қазақ дәстүрін көрсеткісі келеді. Әрине, қара көздеріміз тұла бойының көркін ашатын киім-кешек және алқа мен сәукеледен қалай бастартсын. Жылтырағаны былай тұрсын, әрбір тастың қоны ерекше, тіпті шикізат көзді отандық өнім. Кешкілік кеште, мысал, тойда болсын, ұзатуда болсын, ана тастар жылтырлау үшін өте қымбат тастардан тігіледі. Сәукелеге қолданылатын тастардың барлығын осы өзіміздің Қазақстанда алынады. Өйткені бізде де қазіргі уақытта өте түрлі түсті тастарымыз бар, түрлі түсті жіптеріміз бар дегенде. Еліміздің салт-дәстүрі және бүгіні мен кешегісін өзге елге танытатын кез келген отандық брендімізді бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, әрқашанда қолдай жүрейік, ағайын. Қоян жырыққа жасалатын отағыны қанша? Жалпы бұл дерт неден пайда болады? Студия мейманы хирург Жамбыл Анарқұлы дәл осы сұрақтарға жауап береді. Қайырлы таң, Жамбыл Мырза. Айтыңызшы, Жамбыл Мырза, осы қоян жырықтың пайда болу себептері неде? Жоғарғы ерін және таңдай жырықтары, оның себептері сыртқы және ішкі деп бөлінеді. Сыртқы, яғни олық біздің қоршаған ортамыз, экологиялық жағдай, және физикалық деп бөлінеді. Физикалық ол жоғарғы және төменгі температуралардың әсер етуі. Сосын механикалық деп бөлінеді, яғни жатырдағы ісіктердің болуы, немесе тар киім киюі анасының болашағының жүктілік кезінде. Сонымен қатар химиялық дейді ол, тұрмыстық химияларды қолдану, сосын зиянды химиялық өндірістерде жұмыс істеу. Сонымен қатар биологиялық деп бөлінеді. Биологиялық олар бірінші кезекте вирустар, ол кәдімгі тұмау вирусы, жедел респираторлы вирустар, герпес вирустары, цитомегалай вирустар, және әртүрлі де жаңа жыныстық жолмен берілетін инфекциялар, хламидиоз, мерез, және де тағы да басқа түрлері, олар сыртқы деп саналады. Ал ішкі факторлар, ол ата-анасының жас шамасы. Яғни жасы ұлғайған сайын, ондай балалардың туылу мүмкіндігілігі жоғарылау болады. Сосын
атанасының бойындағы зиянды әдеттері, алкоголь, наркоман, қабылдау, темекі тарту, және де басқа да зиянды әдеттері, сосын жүктіліктің саны, алдында аборт болды ма, болмады ма, қалай өтті ол жүктіліктер бәрі әсер етеді. Яғни бұл жерде бір ғана фактор емес, бұл жерде мультифакторлы деп атаймыз, яғни себептер өте үлкен көп. Табу да қиын шығар оны, е? Иә, табу да қиын. Қазіргі таңда біздің елде жалпы бұл дертке шалдыққан адамдар көп па? Иә, негізі әлемдік статистика бойынша әр 600-800 туылған балаға бір жырығы бар бала туылады екен. Яғни біздің еліміздің төңірегінде алып қарасақ, жыл сайын 400-500 бала туылады. Ол деген өте үлкен сан. Және де бір айта кететін жағдай, ол балалардың санының күнделікті өсуі, яғни жиілігінің жоғарылауы бізді мазалайды. Жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, үстіңгі ерінің жырығы, яғни ол халықта жалпы баламасы аты қоян жырық деп аталады. Ол негізі туа біте пайда болатын ауру. Жаңа айтылған факторларды 100% деп алатын болсақ, соның 25-30% тұқым қуалайды екен. Яғни бұрынғы ата тектерінде осы ауру кездесетін болса, кейінгі ұрпақтарында кездесу мүмкіншілігі 30% құрайды. Тұқым қуалайды ауру. Тұқым қуалайды. 70% жаңағы айтылған факторлар әсер етеді. Және де бір айта кететін жағдай, бұл жырықтардың дамуы жүктіліктің алғашқы 3 айында дамиды. Осы жаңағы айтылған факторлар. Ең бастапқы кезде. 3 ай басында, 5-ші апта мен 12-ші аптаның аралығында әсер етсе, осында жырықтардың пайда болуына әкеліп соғуы мүмкін. Сондықтан да болашақ аналарға айтатын ақыл кеңесім, алғашқы 3 айлықта өзіне мұқият қарап, дұрыс тамақтанып, жаңағы стресс те әсер етеді ондай жағдайда, ондай факторлардан жаңағы денесін аулақ ұстап, яғни күтім керек болады. Ал оны іште жатқан кезде білу мүмкін бе? Білу мүмкін, иә. Себебі жаңағы ультра дыбысты тексеру барысында 6 айында анықтауға болады. Яғни бет аймағын анықтап тексере келгенде ерінің және таңдайдың болмауы анықталады. Ал оған қай кезде ота жасалады? Және оның құны қанша біздің елімізде? Ол және тегін жасалу мүмкін бе жалпы? Иә, қазіргі таңда біздің елімізде бірыңғай ұлттық денсаулық сақтау жүйесі арқылы ондай балаларға біз тегін көмек көрсетілеміз, отау жасаймыз. Яғни алғашқы бірінші, үшінші күндері жасалынады. Яғни туылғаннан кейін? Иә, жағдайында. Ол кезде жасалмаса, 4-ші, 6-ші айдан бастап ерінің жырығына, сосын 1,5-3 жасына дейін таңдай жырығына ота жасаймыз. Бұл көмектердің бәрі бізде жаңағы бюджет арқылы, яғни тегін көмек көрсетіледі. Барлық жағдайда ол тегін жасалады. Қазақстан қарастырылған сонда мемлекет тарапынан. Республикасының кез келген аймағынан көмек ала алады. Меніңше бұл үлкен көмек. Жамбыл мырза, студиямызға келіп, келелі кеңестеріңізбен бөліскеніңізге мыңда бір алғыс. Бүгінгі күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Рахмет сізге. Үйдің жылуы әйелдің іскерлігінде. Ас үйдің көркін келтіріп, түрлі ас дайындап, ерінің де бүлдіршіндерінің де көңілін табуға тырысатын әнші Зарина Омарова бүгін қаймақ қосылған торт әзірлейді. Қоспаларын есте сақтап алып, сіздерде үйде дайындап көріңіздер. Қайырлы таң, құрметті ас үйдің ханшайымдары. Бүгінгі біздің асымызда кулинария жағынан және де кішкене тез-тез тез арада жасап жіберетін бір жақсы торт. Енді әр әйелдің үйінде жасалатын торт шығар, бәріңіз білетін шығарсыздар. Жеңіл және де тез және де өте дәмді сондай бір торт жасаймыз. Ал енді бұл біздің кереметтей тортқа керек нәрселер: 2 жұмыртқа, қант, қаймақ, ұн. Ал енді жұмыртқамызды алып,
енді қантты саламыз. Әрине миксер болса, миксермен араластырамыз. Миксер болмаса, жай қасықпен, танышқымен және де қасықпен болады араластыруға. Біздің, ал енді біздер миксермен араластырамыз. Ал енді миксердің көмегімен тез-тез араластырып алдық. Енді әрине қаймақты саламыз. Шаңырақтың шырағын шаттықпен маздататын әйел әрдайым дастарханын өзі дайындаған тағам түрлерімен толтырады. Олардың әзірлеген дәмі тіл үйретін астарына жоғары баға беріп, ас үйдің сиқыршысына балайтындары да содан шығар. Менің ойымша бұл өте оңай. Әр үйдегі біздің әйел адамы заты стиалат тез-тез жәнде. Нажаңды балларың жүреді, нажаңды өзің жаңағы осындай торттар жасап жатасын, нажаңды жолдасын келеді. Сол кезде мен ойлайым бәріне тәтті осындай таңғы кулинария торты болып шығады. Онды қосамыз. Әрине, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Онды қажет мөлшерде салып, жақсылап араластырғаннан кейін, арнайы қоспалар қосуды ұмытпаңыздар. Біреулер қамыр қопсытқыш, енді бірі түрлі дәмдеуіштер қосады. Ондарыңыз қойылып қалмасын, үстіп жиірек араластырып тұру керек. Ішінде жағы түйіршіктер қалмасын. Оны енді барлығы білетін шығар. Әйел адамы сол себепті үстіп жақсылап араластырамыз. Араластырып, және де қамыр қопсытқыш шамалы қосайық. Торттың құрамын дайындап алғаннан кейін ыдыс таңдаймыз. Ақырындап сұйық май жағып, немесе сары майды отқа шамалы қыздырып алыңыздар. Мынауымыз дайын болды енді. Мына ыдысымызға кішкене май жағамыз. Қамырымыз жабысып қалмау үшін. Тәттіден мінсіз мүсін үшін бас тартып, тәбеттерін тежейтіндер көп, бірақ күннің алғашқы бөлігінде тәтті жесеңіз болады, одан қатты салмақ қоспайсыз. Негізі өзім тәттіні өте жақсы көрем. Бірақ енді әрине фигураға байланысты, біраз тәтті жей алмайсын. Кені кішкене фигураңды сақтауын керек. Бірақ амдасында болады таңертең әсіресе, кешке болмайды. Тортымызда дайын болды. Қалауыңызша шоколад сеуіп, немесе жемістермен әрлеуіңізге болады. Үйде кулинарлық өнім дайындалса, ең алдымен балалар қуанады. Астарыңыз дәмді болсын. Астарыңыз дәмді болсын. Марал Сатқанғалиева, Михаил Волобуев, хабар, жаңа күн. Таңертең ұйқыдан оянып, жүгіріп, жаттығу жасаудың пайдасы ұшан теңіз. Әсіресе жүрек дертіне шалдыққан адамдар таңертең жүгіру керек екен. Осы орайда тілшілер джогинг атты жүгіру тәсілімен таныстыруды жөн көрді. Бейнематериалға назар аударайық. Қазір таңда джогинг әлемге кең танылған спорт түрі. Бұл спорттың алып бара жатқан еш дәнеңесі жоқ болса да көпшіліктің қызығушылығын қыздырып отыр. Жас талғамайтын спорт түрінің қандай да бір ерекше қағидалары да жоқ. Тек қарапайым таңғы жүгіруден өзгешелеу келеді. Джогинг спорт түрі таңғы жүгірістің бір түрі. Тек мұнда сіз баяу жүгіресіз, жерден сәл ғана аяғыңызды көтеріп, бәсеңдетіп басасыз. Сонда тынысыңыз бір қалыпты болады. Бір жүгіргенде 7-8 шақырымды еш шаршамай басып өтесіз.
Когда бежим? Бұл спорт түрінің бірнеше қарапайым ережелері бар. Атап айтар болсақ, бірінші кезекте дене бітіміңізді дұрыстыруына мән беріңіз. Демек, кеудеңізді алдыға жіберіп, бойыңызды артқа тастап, денеңізді тік ұстайсыз. Сондай-ақ жан-жағыңызға шайқалмай біркелкі жүгіру керек. Ал екі қолыңыз ылғида жұмыс істеп тұруы тиіс. Яғни, қолыңызды жан-жаққа лақтыру дегенді білдірмейді, керісінше алдыға қарай созып, шынтағыңызбен қозғалтып тұруыңыз керек. Сегодня поговорим о... Тағы бір айта кететіні, тыныс алғанда тек мұрныңызбен демалыңыз, сонда ұзаққа шыдайсыз. Ал жүгіргенде қадамдарыңыздың ара қашықтығын қатты алыстатпаңыз. 20-30 сантиметр болу керек, сонымен қатар бар салмағыңызды аяққа салып, жүгірмеңіз. Әйтпес аяғыңызбен қоса беліңізді ауыртасыз, және табаныңызды нық басыңыз. Подыханию. Деректерге сүйенер болсақ, джогинг спорт түрі 1961 жылы пайда болған көрінеді. Ал біздің елге 2000 жылдары жетсе керек. Бүгінде үлкен сұранысқа ие спорттардың бір түріне айналып отыр. Яғни адамның 12 мүшесі үнемі қозғалыста болады. Сондай-ақ ішкі ағзаның жақсаруына да септігін тигізеді. Я занимаюсь джогингом уже 2 года. Джогинг сауықтыру спортының бір түрі. Себебі адамның бүкіл мүшесі қозғалыста болғандықтан денсаулығыңызды жақсарта түседі. Сондай-ақ дәрігерлердің айтуынша, ішкі ағзаның жұмыс істеуін жақсартып, иммунитетті жоғарлатуына септігін тигізеді дейді. Сондықтан өзім спортшы ретінде осы спорт түрімен айналысуға кеңес беремін. Ал сәлден кейін денеңізден әлде қандай да бір жағымды өзгерістерді байқайтын боласыз. Дені сау, жігерлі, мықты өнегелі мемлекет боламыз десек, бәріміз бір болып, салауатты өмір салтын ұстанайық ағайын. Нұржан Қасаболатов, Роман Ван, Жаңа Күн. Көңіл көтеріп бой жазу үшін әсем әуенге кезек берейік. Сонан соң бағдарламамыз әрі қарай жалғасады. Келеді өзіне аудар, кел ордам шаттығын жаханға шіркін сыйлады. Келбеді кереме, сыймайтын ешбір өлеңге. Атағы аспанда, тарихы жатқан тереңге. Арманға айналған әдемі әсем әлемім. Өзіңді бас қалам, танытамын баш әлемге. Орманы жуылаған, өзені есілген. Есілдей өзені көз алдымда көсілген. Бәйкерек еңселі хан шатыры сипатты. Астана суретіңді көңілге менде көшірген. Көз тойма шахар бұл бақытқа балаған. Өзіңнен әр алып жол тапқан саннада. Астана біздерге рухани баспана. Ең алғашқы ұлыған елбасы қазақан. Арайлы Астана, Евразия жүрегі. Ендеше мен қала жүректі болмайын. Рүл қалам, шыр қалам, көз тоймас нұр қалам. Көктен күн сәулесін төгеді бір сағы. Қаншама ұлт берін ұлыстың өкілі. Бірліктің өлеңін шаттанып шырқаға. Кеңселі ел орда көздікке саңғала. Қақылыр аспандай алысты шарлаған. Жаңбырдай төгеген жанымда жарымды. Дәл мұндай Астана әлімде болмаған. Астанам арманым, байлығым қайнарым. Өзіңде өркелеп, өзіңде жайнадым. Жаныммен қорғаймын, арыммен қорғаймын. Бақытты елімен елбасы байлаған. Жайна беші әсем қала Астана.
Бейнебаян барысында студияға кезекті қонағымыз жайғасты. Психолог Шабыт Ақылымен бірге бала психологиясының ерекшеліктерін талқылайтын боламыз. Қайырлы таң, Шабыт. Студияға қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Бала психологиясының ерекшелігі неде? Жалпы бала психологиясының ерекшелігі бала біз бұл жерде енді айтатын нәрсе, бала туылғаннан бастап ол аялағанды, әпелегенді жақсы көреді бала. Еркелеткенді жақсы көреді. Сондықтан да бала осымен өседі. Бұл болмаса баладағы жаңағы жағымды қасиеттердің барлығы жоқтың асы болады, азая бастайды. Сондықтан да баланың ерекшелігі бұл мақтау, мадақтау, еркелету. Бала осы арқылы, бала психологиясының ерекшелігі осы да. Осы арқылы біз баланы тәрбиелей аламыз. Арқылы қалыптасады дейсіз ғой. Иә. Ал кейбір ата-аналар дегенмен қаталдықпен өсіріп жатады. Оның қаншалықты зияны бар? Жалпы негізі қазақ халқы дана халық қой. Жалпы бір балаға бір ауыл ата-ана дейді ғой. Көршісі болсын, басқасы болсын, солай тәрбиелеген. Бұл балаға бала тәрбиесі, бұл болашақтың тәрбиесі деп қарағандықтан барлығы атсалысқан. Баланы әр жасына қарай қаталдық та болу керек, мақтау да болу керек, барлығы өздерінің болу керек. Ал шектен тыс қаталдық әрине ол баланың кейбір бойындағы қасиеттердің жоқ болуына әсерін тигізеді. Енді көп ата-аналар жаңағы қаталдықтан тәртіптіз дейді ғой. Тәртіп болса екен дейді, барлығы дұрыс болса екен дейді. Бірақ кейбірлер үшін менде еркелікті қажет етеді, еркелету керек болады. Мынау асыра еркелетіп жататын жерлерде болады. Сол еркеліктен есіріп кететін де балалар бар. Қаншалықты еркелеткен дұрыс деп ойлайсыз өзіңіз? Жалпы баланы еркелеткен кезде қандай болады? Бала ерке өскен бала өскеннен кейін ол бір нәрсені шешім қабылдайтын кезде өз шешім қабылдай алмайды біріншіден. Екіншіден кез келген нәрсені істеген кезде ол өзінің шегін білмейді. Мынау болмайды, мынаны істеуге болмайды деген нәрсені білмейді. Ол кез келген нәрсені істей береді. Өйткені ода шектеу болған жоқ. Ата-анасы мақтап, сондай жағдайларға мақтап өсіргендіктен ол балада шектеуді білмейді біріншіден, екіншіден өзіне бір өзі істей алатын нәрсеге толық шешім қабылдай алмайды. Ересек адам бола алмайды, былайша айтқанда, көп мақтаудың арқасында. Ал егер де баланы көп қатты ұстап, қатты тәртіпті қылып, тәртіпте ұстаймыз дейтін болатын болсақ, бұл жерде бала өскеннен кейін тағы да жаңағыдай қорқақтау, бір нәрсені бастаудан қорқақтай бастайды, міндетті түрде біреумен ақылдасатын болады, осындай жағдайларға алып кеп соғады. Және де ол баланың басқа жаман ортаға бейімделіп кетуіне өте үлкен әсерін тигізеді, баланы қысып ұстау. Ол бала енді мәңгілік атаның қасында болмайды ғой, ол бөлек шыққан кезде міндетті түрде ол ондай нәрсені көрмеді, ол жаман жолға деген сияқты сондай нәрселерге қызығады дейсіз ғой. Тез түсіп кетуі мүмкін. Қатты тәртіпте өскен бала сондайға тез түсіп кетеді. Өйткені ол көп нәрсені көрген жоқ. Баланың психологиясының өзінің бір кезеңдері болады ғой, әртүрлі. Сол қай кезеңдерде өзгереді? Бала жалпы балаға 3 жастан кейін тәрбиесіне көбірек көңіл бөлу керек. Қырсықтық мінез бала пайда болады. Жаңағы манипуляция дейміз. Иә, манипуляция дейміз ғой. Сол 3 жаста пайда болады да балада. Манипуляция кезеңі. Сол кезде балаға жаңағы кез келген нәрсені рұқсат бере беруге болмайды. Мысалға магазинде жылап деген жылап айтқанын істеді ғой. Иә, істеткісі келеді ғой. Осы нәрселерге 3 жастан бастап шектеу қоя бастау керек. 3 жасқа дейін ол шектеу қойғанмен бала оны түсінбейді. Оны қалай шек қоюымыз керек? Саған болмайды деп айту керек пе? Жоқ әлде басқа қағидасы бар ма? Оны да ұрсып немесе ұрып айтудың ешқандай қажеті жоқ. Оны да түсіндіру арқылы немесе басқа нәрсеге алдау немесе компромисс деген нәрсе келісімге. Сен мынаны бүгін алмай ақ қой, мен саған мынаны істеп беремін деген сияқты келісіммен немесе басқа нәрсеге келесі жолы алып беремін деген сияқты балаға түсіндіру арқылы қазір баланы ұрудың ешқандай қажеті жоқ. Бұдан ешқандай ұтпаймыз. Ол бұрынғы кездерде болды ол ұрсып ұрып тәрбиелегендер. Оның дұрысы да шықты, дұрыс емесі де шықты. Ал қазіргі кезде ондай нәрсенің кез келген психологтар, кез келген эксперттер оны айтпайды. Ұрсудың да айқайлап айтудың да ешқандай қажеті жоқ. Бала бәрін қазір жай сөзбен түсінеді. Өте нәзік жандар ғой балалар шынымен де. Жоқ, үйде баламен келісімшарт жасап қою керек қой. Баламен де келісімшарт отыратын жағдайға студиямызға келгеніңізге көптен көп рахмет. Бейсенбі берекелі күн болсын дегіміз келеді. Рахмет сізге. Ал бағдарламаны ары қарай әріптестер жалғастырады. Біз жарты сағаттан соң қайта ораламыз.
уақыт ағысын. Қазақ үшін туды тағасын. Баста бізді бақыт қаңыраға. Туған жансыз әлем бағы үшін. Баста бізді бақыт қаңыраға. Туған жансыз әлем бағы үшін. Қолдайды тау, қолдайды дала. Топта дара, ақылда дана. Бір болайық бірге ел басым мен. Ел қалауы Нұрсұлтан аға. Бір болайық бірге ел басым мен. Ел қалауы Нұрсұлтан аға. Менің ел басым, менің ел басым. Ел бақытын нұрағаны тәңір қолдасын. Нұраған салған нұрлы жолымен Қазақстан көкке самғасын. Нұраған салған нұрлы жолымен Қазақстан көкке самғасын. Мақсат айқын көк ту қолымда. Қазақстан шайна жалында. Қашан біргеміз тәуелсіздік сенің жолында. Нұраға мен әрқашан біргеміз тәуелсіздік сенің жолында. Арман толы болашақ алда. Қазақстан самғай бер алға. Сенімдімін елдің ертеңіне. Нұрағадай ел басым барда. Менің ел басым, менің ел басым. Ел бақытын нұрағаны тәңір қолдасын. Нұраған салған нұрлы жолымен Қазақстан көкке самғасын. Нұраған салған нұрлы жолымен Қазақстан көкке самғасын. Менің ел басым, ел бақытын нұрағаны тәңір қолдасын. Нұраған салған нұрлы жолымен Қазақстан көкке самғасын. Нұраған салған нұрлы жолымен Қазақстан көкке самғасын. Қазақстан көкке самғасын.